Нөмір 3-ші орта мектептің 4-ші Б сынып оқушысы Шүленбай Ашура. Поэзия. Мұқағали Мақатаев. Поэзия, менімен егіз бе едің? Сен мені сезесің бе, неге іздедім? Алауыртқан таңдардан сені іздедім, қарауытқан таулардан сені іздедім. Сені іздедім кездескен адамдардан, бұлақтардан, бақтардан, алаңдардан, шырақтардан, оттардан, жалаулардан. Сені іздедім жоғалған замандардан. Сені іздедім досымнан, қасымнан да, ақша бұлттан іздедім жасымнан да. Сен бе дедім ақ нөсер ашылғанда, қызыл жасыл шұғыла шашылғанда, көкжиекпен көкжиек қосылғанда. Махаббаттан іздедім, сағыныштан, арманымнан іздедім, алып ұшқан сәттерімнен іздедім, жаңылысқан. Сені іздедім жадырау жабығыстан, сені іздедім зеңбірек гүрсілінен, күннен, түннен, гүлдердің бүршігінен, қуаныштан түршігу күрсінуден. Сені жүректердің іздедім дүрсілінен. Сені іздедім сезімге у шараптан да, минуттерден іздедім, сағаттан да. Сені іздедім, іздеймін, тағат бар ма? Сені маған егіз ғып жаратқан ба?